Сауд Арабиясы корольдігі Қазақстанмен дипломатиялық ынтымақтастық және инвестициялық қарым-қатынасын жаңа деңгейге көтеруге дайын. Бұл туралы Қазақстандағы Сауд Арабиясы корольдігі елшілігінің өкілі мәлім етті. Оның айтуынша, оған бірден бір себеп мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың корольдікке жасаған сапары болып отыр. Бұған дейін белгілі болғанда, екі елдің көшбасшылары корольдіктің 2030 жылға дейінгі саудтық көзқарасы мен Қазақстанның 2050 жылға дейінгі стратегиясына сәйкес келетін жаңа әріптестік қатынастар мен инвестициялық мүмкіндіктердің көмегімен ынтымақтастығын одан әрі нығайту туралы уағдаласқан еді. Өздеріңіз білетіндей, екі ел арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастарға 30 жыл толып отыр. Екі елдің арақатынасы өте жақсы деңгейде. Екі ел басшыларының кездесуі барысында қос тарап арасындағы көптеген келісімдерге қол қойылды. Сонда біздің еліміздің тақ мұрагері инвестициялық экономикалық қарым-қатынастардың шегі жоқ деп айтқан сөзі бар. Біз алдағы уақытта осы бағытта жақсылап жұмыс жасап, екі елдің арасында қарым-қатынасты жоғары деңгейге көтеруге күшімізді саламыз. Жалпы Сауд Арабиясы корольдігі біздің ең сенімді жақсы әріптестеріміздің бірі. Таяу шығыстағы, парсы шығанағындағы бұл елмен осы 30 жылдың ішінде жақсы тұрақты саяси диалог орнаған, мәдени-гуманитарлық диалог орнаған. Қазіргі уақытта біз үшін өте маңызды мәселе ол осы парсы шығанақ елдерден, атап айтқанда Сауд Арабиясы корольдігінен инвестициялық қарым-қатынас құру, оны дамыту ары қарай. Қазіргі таңда жақсы әріптестік орнап жатыр. Саудияның инвестициялық қорларымен, үлкен ұлттық компаниялармен, жеке компаниялармен барлықтары біздің елімізге үлкен қызығушылық танытып отыр. Жақын келешекте сол компаниялармен біз өте жақсы тығыз жұмыс істейміз деген сеніміміз мол.